Достар, егер сіздер спорт ойындарына хабарларыңыз болса, онда сіздерге өзімнің достарымды ұсынамын, Бірвин сайтын. Сіздерге осы сайтты ұсынамын, себебі бұл сайтқа тіркелу оңай, ешқандай документ керек емес. Матчты таңдайсың, ақшаңды жазасың және ұтқан ойынды күтесің, сосын ақшаңды шығарып аласың. Егер де сен спорт ойындарын білмейтін болсаң, мен саған көмектесіп жіберемін. 27-сі болатын ойындарға тігеміз. Селта де Виго Барселонаға қарсы ойнайды, Барселона ұтады деп тігеміз. П2. 10 мың рубль тігеміз. Көргендеріндей, алдындағы тіккенім шығыпты. Өздеріңіз көргендеріңіздей, барлығы оңай, ақшаңызды тез шығарып аласыздар, ешқандай комиссия жоқ. Сайтта тек қана спорт ойындары емес, сондай-ақ киберспорт ойындары да бар. Казгеймер промокоды арқылы өз депозитіне 200% бонус ал. Закрепленный комментарийдағы сілтеме арқылы тіркеліп, өз бонусыңды алып кет. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Әділ, және де Грозный. Салам алейкум. Достар, короче, бізде бүгін челлендж болады. Қазір рейтингқа жаңа снайперский оружиені қосты. Бүгін біздер Грозный екеуміз сол снайперский оружиемен топ 1 алып көретін боламыз. Рейтингта дуо болып. Грозныйды кім білмейді, айтып өтейін. Турнирда ойнайтын ойыншы, көптеген турнирлардың жеңімпазы, Арменцы, Кронс, Предаторс деген СНГ-ның ең мықты турнирларында. Сондай-ақ Азамның турнирларының қола жүлдегері деп нә отырып жүрген. Е, сендер алдында красавчик Азам Чернотан өлтіріп кеткенсіңдер, Азам отыр. Марс, это стенку на не стенку на стенку, здесь другой уровень. Ты должен по-другому играть, деп. Иә, стенка на стенку — это не скилл. Ты когда это понимать будешь, деп. Е, ол новый АВМ қаяқта болуы мүмкін? Көк зонада болады да? Көк зона, все, кеттік көк зонаға. Достар, қазір көк зонаға түсетін боламыз, Грозный екеуміз. Броня барлығын алуға болады, тек қана қаруға келгенде снайперский оружие аламыз. Ближний болсын, дальний болсын, тек қана снайперский оружие. Болады. Сенде сокол бар ма? Сокол, жо, мен сокол алмаймын ғой. Менде жоқ. Менде анау қасында выдра бар, болды. Выдраға, айтпақшы, ат қою керек еді. Комментарий жазып кетіңдерші, қандай бір дерзкий ат қоюға болады. Сенде екі дуо, астынан күтіп алайық. Күтіп алғанда бізге оружие табу керек қой, анандай снайперский. Артта екі келе жатыр еще. Көрдім, көрдім, екі дуо. Үш дуо келе жатыр артта. Лол. Снайпер көріп тұрған жоқпын әзірге. Кір, кір ішіне, кір. Ішіне кіріп жатырмын, иә. Екеумізге бір бір снайпердан түсіп кетсе, әдемі кетер еді. Аналар дейтін сол жақта не істеп жатты? Хоп, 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 снайперский оружие бар ма? Жу, жу, жу. Ей, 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 Грозный, снайперский оружиемен ғой. О, братан, аналар келе жатыр ғой. Келе берсін енді, бізге главный оружие табу керек снайперский, сосын барып атсамыз ғой. Шығу керек ол қазір, күт, шығу керек. Тек броня, анау мынау ала бер. Сен алшы, бір істеп жатырмын. Үйде адам болған, братан. Үстіде адам болды. Сразу говорю. Иә. Үш дуо. Там оружие, может, табылатын шығар. Көк зона қате болды ау баяғы да. Білмеймін, тағы да бір раунд бастаймыз ғой, если қате болып жатса. Братан, аналар күтіп тұр екеуі. Е, міне тұр ғой. А, тұр ма анау? Кемпа жатыр, кемпа жатыр, кемпа жатыр. Не жатыр? О, алып таптың ба? Хорош, хорош. Қай жерде екен анау? Упорында. А, Мә, всё, братан. Всё. Әке, давай. Ал, делай. 120 бердім. Минус. Кеттік, маған тауып алайық енді. Енді саған тауып алайық. Достар, енді басында біз АВМ, осы новый қару таба алмадық, сол себепті Грозный оружие қолданды. Енді ондай ондай болып тұрады, чисто оружие табу үшін ғой. Мына оружие негізі, по идее, редко түседі бар ғой, түседі, но ондай көп кездеспейді, редко бар ғой, редкость. Табамын, братан, по-любому табамын. Иә, тауып алуымыз керек. Сен че там не істеп жатырсың? Снаряд жатыр ғой мында, просто қарап отырмын. Ремка. Менде анау не персонаж бар, анау Шина ма, не дейтін еді? Ан. Иә, сол, короче, дерзко. А, ол мында жатыр, жатыр, Грозный. У, таптық, таптық, мә, Грозный, ал. Жатыр ма, не? Иә, жатыр. А, коррект тастап ба? Коррект, коррект, коррект тастап тастаймыз да, бірақ біз новый оружие дедік қой, сол себепті новый оружиемен ойнайық чисто. Екеуміз қол істетіп. Иә, бірдеңе. Чисто новый оружиемен коррект лақтырып тастадық, все. Мына менде пистолет бар, бірақ ол пистолетті қолданбаймын, просто бүйтіп қашуға ғой. Маған тек сковородка ма, бірдеңе керек еді. Опа, броня көтеретін бар. Сенде броня неше? 33. Мына снайперский оружие АВМ қарағанда ұзын екен да, жестко ұзын ғой. Мына менің бойыммен бірдей ғой даже. Еба. Қара, е, қара, қарашы, жүгіріп баратасың ғой, кәдімгі бойыңмен бірдей сенің. Ана аяғының кроссовкасына дейін жетеді. Айтпақшы, мен жаңа микрофон алдым, HyperX. Жақында интернет Қанша? қосу керек. Егер интернет қосылса, күнде батыстырамын. 56 мың тұрады. Ты в натуре құтырғансыз келе. Е, братан, просто качественный микрофон. Зато қиналмаймын ғой енді. Алдындағыдай дауыс жай шығып, там стримда шум деген сияқты нәрсе болмайды ғой. Что машинамен адам іздейміз, а? Я адам, адам упорда, менде упорда кетіп қалды. Все, все, все. Вроде. А, кетіп жатыр, көрдің ба? 285. Әне, әне. А, көрдім. 99 бердім. Оп. Ай, төбеде адам, төбеде, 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 наверху челики. Кеттік, соны өлтірейік бірінші. Сол. Кеттік, кеттік. Ода дейтін СКС па, да? Ай, бұл. Қаяқта атты? Аттан АВМ алып жатыр, аттан АВМ. Ема, ана АВМ еще, базар жоқ. Біз снайпер алып миссия өтіп жатсақ, ода да АВМ. 99 бердім анаға. Прикинь, бесінші броникте 150 береді ғой анау. Мына жерге тұршы, тұршы, тұршы. Шықпайды ол. Шықпай қалды. Кет, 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 кет. Уақыттың уақыты жоқ. Ана жерде не лут жатыр. Осы жерде біреу атты ғой. Ол қашып кетті, я. Или ана напарнигі ол, походу, бар ғой. Мен костюмка упорда жатырмын. А, всё, всё. Опа, біздің оружие енді стенка дегенге қарамайды ғой. Грузный. Айыра бересің. Тек моккамен алып алу керек бірінші, сосын стенканың артына тұрғанда пек. Опа, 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 міне, міне. Ода АВМ. Опа, минус, минус, минус. Минус. Опа, О, тағы да адам. Ана жақта тағы да адам. Көрдім, келе саған. Мен сейфтам. Қырттан келмесе болды, что көрдім. Опа, ода да АВМ екен. Ай, ана дүз дүз беріп тастадым, по идее, 99. Біреу ма анау? Біреу да? Забордың артында, иә, біреу да, забордың. Біреу ғой. Ода да АВМ, братан. 99 бердім. Йо, минус. АВМ оғын алып алу керек. Главный. Ода АВМ. А, ода АВМ, иә. АВМ алмай ақ қоямыз, тек патронын алып алайық. Патроны жоқ. О, Қазбек. Мә, анықтан берейін ба? Жоқ, менде бар, по идее. Просто айтамын да. Опа, мынада новый қару бар. Базар жоқ, базар жоқ. Әдемі кетіп жатыр. Пока әдемі кетіп жатыр дейсің ғой, да? Енді, енді, Прикинь, енді. Анау екі стенка қояды ғой, короче, ше. По-любому тиісіп тұрсың ғой. Е, мынау еще екі ма, үш пе оқтан тесіндіріп тастады стенаны. Жоқ, үшінші тиісіп- Опа, аста адам, адам, аста, аста адам. Контейнер? Иә, контейнер. Екіншісі шықты. Көрдім. Ай, дұрыс ата алмай қалдым. Дүз, короче, біреуінен дүз алдым. А, басына беремін мен. Біреу арғы контейнерге кетіп қалды, сары. Ой, көрдім, қашып бара жатыр. 99 бердім. Бір бердім, қалай қалған жоқ. Біреу мені. Хорош, хорош. Все, минус. По идее, стена қойса қуанып кетесің де. Қазір стенаның артынан өлтіріп тастаймын ғой деп. Анау ақ жаққа кетіп қалды, ақ неге? Иә, иә, ақ контейнерға. Кеттік, сен оң жақпен бар едім мен. Ол жақпен кіре бер. А, дейтін контейнердің ішінде отыр просто. Шықты анау, братан. Мен жақта ма? Братан, қалдыр. Е, стена қойып қалады ғой. Қарамай ата салдым ғой. Е, мынау по идее имба бар ғой, мынау қиын болмайды ондай. Негізі қиын емес ондай до того. Болады. Турнирда уже Армен айтып жатыр ғой, дисбаланс деп, ема алып тастау керек деп. Смайл жазады Армен саған. Е, ана новый оружие алып тастаңдаршы деп. Е, жаман дисбаланс қой, хпын азайып, сен зонадан күтіп жатқанда біреу стенка қоясың, сен алады да стенканың артынан пық. Неше килл сенде? Five. What? Five, five. Five это пять. Кеттің ғой да. Да. Опа, машина тұр мына жерде. Адам бар сияқты. Опа, один адам. Иә, иә, көрдім, көрдім. Жарылып кетті бірақ стенка. Апа. Минус біреу. Ай. Тағы да біреу болуы мүмкін. Жоқ қой, жоқ. Білмеймін, сен алдың ба 140? Мен 120 ма алдым, өліп қалды. Аста стенка тұр. Айбай. Екі кемпа ше. Иә, екеуі ұнайды. Опа, аналарда АВМ ба бірде? Сақ бол, сақ бол. Ол жерде. 165, походу, 165. Олар солармен атысып отты ғой. Уже менің броням 5 қой, прикинь. Ананың басы ендік қой деп атайын деп жатыр едім. Сен қойып қалады. Қай жерде тұр ол? Оны білмедім мен. Көрінбейді тұр ғой. Вообще. Кеттік зонаға. Турнирдағыдай болып кетті ғой. Ей, екі крыс шықпасын алдымыздан. Сол. Опа, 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 полегче, полегче. Вышкада да аналар? Опа. Үстінде адам, үстінде адам, бір ақ адам үстінде. А, көрдім ана стенканың артында. Минус па? Ну, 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 ну. Ой, хорош. Мен стенкасын атып атсам, наугад. Вышкада бір адам, походу. Жоқ, жоқ, екеу, братан. Аттым біреуін. Хорош. Обеими оками. Ой, ондай, ондай не канает, братан. Енді жақсы болды ғой, тупо изи фарм урон. Сол. Ана короче ғой, мәз болып ше. Біреу минус тағы да. Мә! Хорош. Бізде, біз үшін изи болды да, по идее. Мен вообще қиналмадым, вот кайфово етіп аттым. Прикольно, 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 по Рейтинг, рейтинг. Понимаю. Нормально, 2000 уроннан екеумізде. Достар, осымен видео аяқталды. Сіздерге видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліңіздер және де комментария жазыңыздар, қандай челлендждер орындайық. Алдағы уақытта орындайтын боламын. Сіздермен бірге болған мен, Әділ, және де Грозный. Ұзыны. Давайте. Сау, саламатта болыңыздар. Деймін, қалай қазақша жоқ.